18-ғасырдағы Үндістан және Ұлыбритания Батыс империяның отаршылдық саясаты. 16 ғасырдың алғашқы ширегінде Үндістанның солтүстігінде мұсылман мемлекеті Дели сұлтандығы өмір сүрді. 17 ғасырдың ортасына қарай Үндістанның солтүстігі мен орталық бөлігі де ұлы моғол державасының қол астында өмір сүрді. Барлық билік падишахтың қолында болды. Моңғолдардың соңғы билеушісі Аурангзеб падишах билік кезінде мемлекет 19 субаға, яғни әкімшілік аймаққа бөлінді. Ұлы моңғол мемлекетінде бүкіл жердің иесі падишах болып есептелінді. Осыған сәйкес елдің бүкіл өңделетін егіншілікке жарамды жерінің бәріне салық салынып, ол мемлекет қазынасына құйылатын. Сонымен қатар жагир, заминдар, инам, уақыф деп аталатын әртүрлі феодалдық жекеменшік жер иелері де болды. Жагир әскери қызмет үшін жекеменшікке берілетін жер. Олардың иеленуші әскери қызметкерлері жагирлер деп аталды. Аурангзеб падишахтың тұсында жагирлер саны көбейіп, олар падишахтың негізгі тірегіне айналды. Заминдар жекеменшік жер. Оның иелері заминдарлар меншігіндегі жерді өңдеуге, шаруаларды пайдаланды. Кейде оларға қолында салықтан босатылып жер иеліктері де болды. Заминдардың шыққан тегі көбінесе үнді ақсүйектері болса, ал жагирлердің негізгі мұсылмандардан құралды. Инам мұсылман дінбасыларының меншігі берілген жер. Олар салықтан босатылды. Уақыф діни орындар, яғни мешіт, медресе, діни мектептердің меншігіндегі жер. Оларға салық салынбады. Үндістанда жаңа заманда әр тілде, әртүрлі діндер мен діни сенімдерді ұстанатын 20-дан астам ірі халықтар мен қатар 1000-ға жуық аз санды халықтар және тайпалар өмір сүрді. Олардың барлығы дерлік егіншілікпен, мал шаруашылығымен, аңшылықпен айналысты. Үндістанда халықтың әлеуметтік немесе ұлттық тегінен бұрын оның касталық тегі басты орында болды. Каста үнді халқының арасында адамдардың кәсіби, құқығы мен міндеттері мұраға беріліп отыратын адамдардың тұйықталған жабық топтары. Касталық жүйе жоғарыдан төменге дейінгі бөлінетін сатыдан барынадан тұрды. Брахмандар, дін өкілдері, кшатрийлер, билік өкілдері, әкімдер, әскери адамдар, вайшилер, қауымның ерікті мүшелері, қолөнершілер, саудагерлер. Олардың әрқайсысы бір-бірінен өте қатаң заң арқылы оқшауланды. Бір кастада екінші кастаға өту мүмкін емес еді. Ал үнді қоғамында ең жиіркенішті топ кесапаттар деп аталды және ол халық арасында өте көп болды. Ұлы моғол мемлекетінің құрамына кірген Үндістанның Бенгал, Маратха, Гуджарат, Пенджаб сияқты ірі ұлыстары касталық жүйеге бөлінді. Ұлы моғол мемлекетінде қалыптасқан экономикалық қиындықтар Бұхара халқының жағдайын нашарлатты. Ұлы моңғол билігіне қарсы наразылық күшейді. Үндістан халқының этностық және діни ғұрыптары оларды моңғол билігіне тәуелсіздік алуға ұмтылдырды. Мемлекеттің іргесі шайқалды. Егер сабақ ұнаса, каналға жазылуды ұмытпаймыз.